Ассалаумағалейкум, құрметті достар. Бүгінгі кешіміздің қонағы шоумен, асаба, қазіргі кезде кәсіпкер, блогер болып жүрген өзіміздің бауырымыз Бауыржан Сұлтанов. Бауке, қош келдің. Қош көрдік. Енді біздің бағдарламамыздың аты біліп жүріңіз болғандықтан, халық өзіңді біліп жүрсін деген ойменен сұхбатқа шақырып отырмыз. Қош келдің. Рахмет. Енді өзің туралы айтып өтсең, қай елдің тумасысың, елің кім, халық біліп жүрсін. Мен 1995 жылы 1 желтоқсанда Екібастұз қаласында дүниеге келгем. Нағашыларым Қарағанды облысы Қарқаралы ауданы Егіндібұлақ деген жерден, Мәди ауылынан. Әкем Павлодар облысы, Шәмші деген ауыл бар, Лебяжі қазіргі таңда. Сол жақтан. Бірақ енді өзім айналып келген кезде Екібастұзда тудым. Енді көбісі сұрайды, Баянның жақтансың ба, көбінесе Баянда жүресің, Баян ауылда жүресің, Қарқаралы облысында жүресің деп жаңа. Негізі Екібастұзданмын мен. Екібастұздасың, Жақсы, енді өзің жас кезінен білеміз, асаба болдың, шоумен болдың. Бірақ енді сол туралы айта кетсең, сол салаға неше жасында келдің? Қазіргі кезде енді асабалық па, шоумен болып жүрсің бе? Біз досым бар осы Екібастұз қаласында білетін жастар. Мен 8-ші сыныпта бастадым. 8-9 сыныптарда бастадық. Негізі жайдарманнан бастағанбыз. Ол кезде КВН еді. Ол кезде КВНшік едік. КВНнан бастадық. КВНнан кейін жаңағы КВНнің өзі КВНнің негізі жақсы мектеп қой. Біраз нелер бар. Жаңағы направлениялар бар. Әртіс болғың келе ме, әртіс бол. КВНшік тамада болсаң, тамада бол. Жаңағы разный направлениялар бар. Соның бірін таңдадық. Асаба болдық. Ол кезде асаба едік. Одан кейін 2018-ден бері қарай уже шоумен бола бастадық. Жалпы жастар талабына сай, заманға сай, сол себепті шоумен болдық. Шоумен болып жүріп, енді карантиннің кесірінен қазір кішкене тоқтаттық. Енді асаба мен шоумен айырмашылығын бір айта өтсең екен. Кейбір кезде түсініп отыр, шоуменсің ба, асабасың ба деп соны бір халық біліп жүрсін. Асаба мен шоуменнің айырмашылығы өте үлкен. Көбінесе асаба қандай болады? Асаба қазақи болады. Асаба деген қазақтың әрбір салтын, дәстүрін тиянақты білетін сондай асабалар асаба болады. Ал шоумен деген білмейді деп айтпаймын, білет. Бірақ қазіргі таңдағы қонақтарға ондай нәрсе керек емес көбінесе. Қара сөз, өлең шумақтар, ондай көбінесе сұрамайды, тек қана шоу. Шоуды, мысалға сценарий, той иелермен кездестің, той иелерге отдельный бір индивидуальный сценарий жасайсың. Қызықты ойындар, тек сондай ойындармен қысқа нұсқа. Қазір нені жақсы көреді? Қазақша мен орысшаны араластырғанды жақсы көреді. Қандай да бір тренд болсын, соны тойға өткізгенді жақсы көреді. Негізі шоумен постоянно трендті жүретін адам ғой. Я вам покажу, кто тут номер one. С вами ведущий Бауыржан. Бірақ енді қарап отырсаң, қазақтың тойына айналып келген кезде қазақты өзіміз қазақтан баққан орысша айткен дұрыс па, өзің қалай ойлайсың? Енді түсініп отырмын. Ол жерде енді біз қазақтан шынымен де қанша адам, 100 адам отырайық, ішінде бір 10 адам отырса, міндетті түрде орысша сөйлеу керекпіз. Түсінбей қалады деп. Енді мысалға әрбір адам әртүрлі ғой. Мысалға мен егер той жасасам, мен айтамын, егер де мен қонақтарым жартысы қазақша түсінбей жатса, мен егер сол кезде айтамын, тамада сен кішкене қазақша мен орысшаны араластыр. Себебі бізде осындай қонақтар бар. Яғни мен клиентпін, ал клиент всегда прав. Клиенттің жасаған, сұраған дүниесін ақшасын төлеп жатқаннан кейін істеу керек деп ойлаймын. Енді әрине айтасың, негізі көбінесе мен қазақша өткіземін деп айтасың. Енді ол кісілер айтады, орысшаға былай негізі қосу керек еді деп. Содан кейін уже клиенттер көп, сұраныс көп болғаннан кейін біз де орысшаға ақырын бейімделе бастадық. Жақсы, енді халыққа барлығы қызықты ғой. Бірақ халықтың алдында, елдің алдында жүргеннен кейін, енді өзің қазір көп кезде блогер болып жүрсің. Енді сондықтан да үйленгенсің бе, қалай? Сол туралы айтып өтсең. Осы 2020 жылы өзі басталғаннан бастап айтып еді ғой, 2020-да негізі бас қосылатын жыл, үйленетін жыл деп. 2020-ның 14-ші мамыр айында осы Екібастұз қаласына жаңағы келіндеріңізді алып кеп, Алланың алдында некемді қиған болатын. Ол кезде карантин еді, кәдімгідей блокпост, шыға алмай, ойбай, кәдімгідей үлкен іс болған негізі.
Одан кейін Аллахтың қалауымен болғаннан кейін бәрі жақсы болды. Енді туыстардың алдын алып келіп таныстырдым дейсіз ғой. Иә, ең бірінші әкеммен таныстырдым ғой. Жақсы. Хабарласып, алып келіп. Келініміз қай жақтан? Шымкент қаласы. Шымкент қаласы. Қазір таңда өзім енді Алматы қаласынан көшіп кеткеннен кейін Алматыда жүргеннен кейін. Енді бұл жерде біздің білуімізше қазіргі уақытта өзің Алматыдасың, оны білеміз. Бірақ қазіргі уақытта немен айналысып жатсың? Қазіргі таңда кішігірім кәсібім бар. Блогерствоны енді жігітке жету өнерді аз дейді ғой. Соның бәрін енді жан-жақты болуға тырысып жатырмыз. Кәсіп өзімнің барбершоп, яғни бұрынғы шаштараз ғой. Асаба, шоумен деген сияқты ғой. Сондай барбершоп ашқан болатын. Енді оны енді шыны керек әйелімнің өзінің салоны бар. Сол кісі енді итермелеп, соны көр, еркектерге жаңағы шаштаразды көр, соны сөйтіп көп бір жарты жылдай ойланып, әйтеуір аштық, 2-3 айдай уақыт болып қалды. Жақсы. Өзімнің атыммен ашқан болатын, ол жүккөзе барбершоп деп Алматы қаласында. Алматы қаласында. Иә, Алматы қаласында. Сәтті Алматы қаласына барғанбыз. Иә, Алла қаласа. Дұрыс, енді осындай келген сәтті пайдаланып, қазақтың қымызы өзің көріп отырсың, нағыз дәстүрлі жерде отырмыз. Сонда қымыздан ішіп отыр. Иә, өте ұнап отыр, локация керемет екен, иә. Тамаша. Енді елге танымал, аты шулы дейік пе, қалаулым шоу бағдарламасы келгеніңді білеміз. Соған барып қайттың. Енді не мақсатпен бардың, сол туралы бір айта өтсең, халыққа да ол да қызық қой. Басында барған кезде негізі мен осылай Екібастұзда жүрдім да. Жандос деген досым бар, сонымен в общем, короче, Екібастұздан кетейік дедім ғой. Екібастұздан кетейік. Астана емес, бірақ Қарағанды емес, себебі бір білесің, өзі көшкеннен кейін басында өзі қиыншылықтар болады. Сол қиыншылықтар болса, кажется, біз қайттан Екібастұзға келетін сияқтымыз дедім, сол себепті давай алыстайық. Өнердің ордасы Алматыға. Иә, Алматы жаққа барайық, не де болса шыдап көрейік, көшіп жұмысымызды бастап көрейік сол жақта деп. Біз енді небір форумдарға барған кезде Алматыдан, Астанадан шоумендер, ведущийлар келеді. Сол кісілермен танысып, айтпейді, сол кісілермен ақылдасып, қалай болады екен деп. Енді ол кісілер де бірде-бір себепкер болды Алматыға көшуімнің. Алматыға көшіп келдік. Көшіп келгеннен кейін халық танымайды, білмейді. Мынандай тамада, мынандай асаба бар екенін ешкім білмейді. Заказы жоқ. Не істейміз? Алматыда жаңағы кино саласы деген бар. Өте дамыған, көбінесе керемет, мықты кинолардың бәрін сол жақта түсіріп жатыр ғой қазір. Қазақ фильм дегендер бар. Қазақ фильм былай тұрсын, жеке жаңағы өзі продюсерлар бар. Кәдімгідей бұрында бастап келе жатқан, оқыған, енді сондай кастингтар жариялайды. Кино болмас бұрын емеш кастинг жариялайды. И өзіме андай мақсат қойдым. Алматыға келгеннен кейін осы кастингтарды қалдырмау керек. Бара беру керек, түптің түбінде бірдеңе өтесің деп жаңағы солай бастадым. Келдім де бір айдан кейін ба «Пацанский история» деген кино бар. Сериал, веб-сериал. YouTube-та ғана шыққан, YouTube-ға шықты. И сонда екінші сериясында ма шыққан болатын. Жаңағы эпизодтық рөлге өттім кастинг арқылы. Одан кейін менде желание ашылды, жаңағыдай қалмау керек кастингтан деп. Бүкіл кастингтарға келем, біреуіне өтесің, біреуіне өтпейсің, біреулер айтады хабарласамыз. И бір күні осы Екібастұздан бір қарындасым жаңағы қалаулының кастингін жібереді. Осы қалаулының кастингін көрсейші. Елдің бәрі барып жатыр ғой, бойдақсың ғой, не де болса саған жарасады, давай барып қайт деп. И соған бардым. Барғаннан кейін жаңағы сол жердің редакторлары, жаңағы продюсерлары барлығы отырды, сұрақ қояды. 1,5 сағат па, 2 сағаттай сөйлестік. Оказывается, ол кісілер енді қаншама адам келсе де барлығынан жаңағыдай өмірбаяны туралы сұрайды. Сондай 2 сағаттай сөйлесіп, өзімнің өмірін қысқада нұсқа болса айтып беріп, барлығын 2000 адамның ішінен кастингқа өтіп кеттім. Иә, қалауымға өтіп кеттім. Қалауымға өту үшін кастинг дейсің? Иә, қалауымға өту үшін кәдімгідей кастинг жариялайды. Иә, содан кейін өтіп, оны бірақ мен ешкімге айтқан жоқпын. Сосын енді шыққан кезде шулады ғой. Адамдардың бәрі Екібастұз. Басында андай болатын, Екібастұздың баласы екенсің, молодец деп жаңағы. Шығып кеткеннен кейін Инстаграм өшті. Адамдар жарайды, ештеңе етпейді деп енді. Бірақ енді мен шығып кеткенімде өкінбеймін. Мен көрдім, достар таптым. Біраз нәрсені көрдім, адамдармен таныстым.
қалауым жалпы енді өзіме әйел таппасам да енді дос таптым. Әлі күнге шейін араласам ол кісілермен. Иә, ең бастысы барғаныма өкінбеймісің ғой? Барғаныма өкінбеймін. Дұрыс. Енді әрине біз мына желі арқылы өзіңді көріп отырамыз, жаңағы достарыңмен қалай болып. Енді өз жерде шынымен де енді ол қалаулым бағдарламасы көп адам ұнаған жоқ, жақса екен деп біраз айырылысу болды ғой. Иә, ондай да бар. Соның арқылы жаңағы кейде ішіндегі қатысушылар біреуге ұнамай жатады. Әйтпесе шыны керек осы дәл ауылдағылар қалаулым жібермейді. Иә. Сағат 12-ден сол 3-ке дейін соны көреді, одан кейін жалғасын көреді мысалы қарап отырсаңыз. Өзің үшін де қаншама халық қарап отырды, о біздің Бауыржан қашан шығады екен, мысалы эфирге кім келеді екен Бауыржан. Өзің мен де көрмейтінмін қалаулымды. Өзің шыққаннан кейін, оқ біздің жігіттер барды, барып көрейік, қызықтап. Өзің кеткеннен кейін біз дағы қойдық қалаулымды. Дұрыс енді, жарайды. Сондықтан енді ол жерде қалаулым өзіңе ұнап, достар тауып отыр екенсің. Жаңағы кәсіп бастап отыр екенсің, өте қуаныштымыз. Иә, рахмет. Бірақ енді елге келіп, міне жаңа келін әкеп жатсың, өте тамаша қуанышты болып отырмыз. Енді Екібастұзға келіп тұру ойда бар ма, әлде Алматыда қаласың ба? Екібастұзға келіп тұру әрине ойда бар. Мен өзіме андай мақсат қойдым да. Егер де Екібастұзға қайтып келетін болсам, кем дегенде мен Екібастұзда бір 2 коттедж салам. Әкеме, ағама барлығына бір көлік алып берем. Содан кейін уже смело келе беруге болады. Еш уайымдамай жаңағыдай Екібастұзға келіп көшсе болады, өйткені үй бар, көлік бар деген сияқты. Қандай жағдай болмасын. Сондай бір мақсат қойған, менде ол ойда болашақта бар. Жақсы, тамаша. Енді болашақта қандай жоспарлар бар тағы да? Осы Екібастұзға келмес бұрын Алматыда жаңа кәсіп бастап жатсың. Алматы шынымен де үлкен өнердің ортасы ғой. Сол туралы айтып өт. Халық өзінің жоспарында күтіп жүрсін. Иә, жоспар деген кезде жоспарлар өте көп. Енді қазір енді заман қиындау болып тұр ғой сәл. Карантин, қайда шықсаң да справка керек. Енді мен мысалы осы Екібастұзға кеше ғана келдім. Осы 2 күн бұрын келдім. Сразу жаңағы өзімнің ауылыма соғым әкелуге барғым. Енді барып келгеннен кейін енді ауылдың тірлігін көрдім. Енді мен баяғыдан бері енді өзіміздің кішігірім малдар бар, бірақ дәл осындай болады деп ойламаппын. Енді жаңағыдай малға үлкен сұраныс қазіргі таңда. И жоспар сол крестьянское хозяйствомен жаңағыдай мал шаруашылығымен айналысам ба деген ой бар. Енді өзіміздің ауылды дамытып, ауылды көрсетіп, ат шаптырып, көкпар шаптырып дегендей ғой. Дұрыс, тамаша жоспарың іске ассын. Енді шынымен де өзіміздің осы өнерде жүрген бауырларымыз бар, достарымыз бар, қандай елге танылып жүрген сол жоспарларымыз достарды тартуға сол жаққа. Әрине, қандай да жағдай болмасын, адамгершілік қалу керек, адам болып қалу керек. Дұрыс. Мен достарым барлығы өзінің, әрқайсының өз бір кішігірім тірліктері бар негізі. Жаңағыдай бірдеңе деп айтсаң, қазір мен өзім тірлігін бітіріп алайын, мынандай жағдай жасап алайын деп. Енді әрқайсының өзінің еңбегі, несібесі бар ғой, былайша айтқанда. Енді біз қанша ана жақта жүрсек те, енді мына жақта туысқандарды, достар әрқашан сағынасын. Келген кезде жаңағыдай әңгімелесіп, сұрастырып, қалай болып жатыр, не болып жатыр деп. Қазір енді заман дамыған, сымсыз байланыс бар. Сонымен сөйлесіп, әйтеуір бір-бірімізге поддержка беріп тұрамыз. Дұрыс. Енді мына өмір деген қамшыны сабындай ғана қысқа өмір ғой. Сондықтан да мына өмірдегі ең өзіңнің жақсы көретін жандарыңды атап өтсең. Әркім әртүрлі ғой, мысалы. Мен соны бір атап өтсең. Жақсы көретін жандар енді былайша айтқанда енді қиын сұрақ екен, бәрін жақсы көресің ғой. Енді ерекше жақсы көретін адамдарым бар. Барлығына жақындарым, туған туыстарым, барлығына ризамын, барлығын жақсы көремін. Әрине жақсы көретін адамдар сол өзімнің отбасым. Ең басты. Бірінші орында отбасым. Бірінші орында отбасым, елім, жерім. Одан кейін араға енді кәсіп, жұмыс. Жаңағы өзің Алматыдан ашқан кәсіпті бұл Екібастұзда ашатын ой жоқ па? Екібастұзда ашатын ой бар, бірақ мен былай қарасам. Өзің тумасы болғандықтан айтып жүрміз ғой. Барамыз мысалы өзіміздің бауырымыз ашқан. Сол емес. Екібастұз қаласында енді досымның осында тоже барбершоп бар, өзінің шаштарымыз бар. Енді бір жағынан тоже конкуренция болғым келмейді Екібастұз қаласында. Білмеймін, енді болашақта көреміз қалай болатынын. Бірақ енді басқа дүние ашуым мүмкін. Бірақ жаңағы өзімнің атымды ары қарай дамытып, бренд қылғым келеді да, шыны керек. Жақсы. Ал енді Бауке, өзің жеке өмірің туралы айтып өтсек, сол жеке өміріңе өзің жауап беруге қалай қарайсың? Жеке өмір деген кезде негізі мен
көбінесе аша қоймаймын. Бірақ енді менің инстаграмда отырған оқырмандарым барлығы біледі жеке өмірім туралы. Сұрақ болса, жауап берейін. Қазіргі өзің екінші рет үйленіп отырсың ғой енді. Екінші отбасы құрған. Ең алғашқы үйленгенге неше жасында болдың? Ең алғаш үйленген кезім 2014 жыл, ол кезде мен 18-демін. 18-де үйленіп, Аллахтың қалауымен 19-да әке атанғам. Енді ол да бір жақсы жерінен өте керемет, себебі қазіргі кішкентайым, жаңағы ең бірінші қызым бар. Сол қызым 5-те. Алла қаласа міне 2021-де мектепке барайын деп отыр. Жақсы емес пе? Ерте қартайып, ерте шөбере сүйіп, немере сүйіп. Дұрыс, ол да дұрыс қой. Бірақ енді жаңағы екінші рет үйленіп отырсың, қазіргі енді келін өзі біледі ғой жағы. Ол кезде енді еркек болғаннан кейін еркектің мойнында қыларқан шірімейді деген бар еді ғой. Ер адамның басы нелер кеп, нелер кетпейді. 2 рет отбасы құрдым, 3 рет болсын. Біз еркек болғаннан кейін қыз алсақ та жарасады да бізге. Қанша үйленейік, ажырасақ, енді әрине үйленген кезде ажырасам деп үйленбейсің. Енді сондай болып қалды енді. Оның бәрі енді Аллахтың қалауымен болып жатқан шығар. Біздің де енді кінәміз бар ғой. Бірақ енді екінші рет үйленіп, енді ол кезде жаңағы қазіргі келіндеріңізбен жүрген кезде оның бәрін басын ашып айтқан болатын. Бірақ енді мен инстаграмда маған өзі подписка жасаған адамдар, маған тіркелген адамдардың барлығы біледі. Менде кішкентай қызым бар екен, себебі мен постоянно оны сториске де, жаңағы постыма да салып отырамын. Елдің бәрі біледі. Қызың бірінші әйелден ба деп мен ұялмай айтамын. Өйткені ашық, ода тұрған ештеңе жоқ. Шындықты айтқан дұрыс қой. Екінші әйелім оған ешқандай қарсылық білдірмеді. Наоборот, қазір енді қызымды осы жазда алып кеткен болатын Алматыға. Жарты жылдай біздің қолымызда болды. Жақсы. Сол енді қазір екінші әйелімді мама дейді. Ол өте үлкен бақыт мен үшін. Анасымен араласып тұра ма әлде сіздің қолыңызда ма? Араласып тұрады, әрине. Анасымен қандай адам болмасын енді. Ешқайсы қарсылық білдірмеу керек. Дұрыс. Әрине енді бұны әр ер азамат бұны көтере білу керек. Бірақ енді және айтып жатсың ғой, қызымды өзімнің қолымнан алып, біраз қолымда болды деп. Жақсы, өте қуаныштымыз. Үлкен ел танитын қыздың бірі болсын. Бірақ енді жаңа бір қайта оралсақ, киноға түстім де жатсың, кастингке қатыстым да жатсың. Бірақ енді соны айтып өтсе, қандай киноларға қатысып, кастингтерге қатысып жатсың, халық біліп ертең көргендей. 2019 басында жаңағы пацанский историяның екінші сериясы ма, үшінші сериясына түскен болатын. Эпизод 2 күндік съемка болды. Ол кезде 2 күндік съемкаға түсіп, 2019-дың жазында Пәленшиевтер деген сериал бар. Сол Пәленшиевтерге түскен болдым. Одан кейін Беркут пен Аиша осы жақында ғана бір кино түсірді, бастады. Ол кісілердің енді жаңағы таныстар арқылы мені шақырып еді. Мен бардым, бірақ қандай эпизодқа жаңағы рөлге үлгермей қалдым. Мені андай қылып алды, массовка деген сияқты болды. Бірақ крупный план сияқты енді білмеймін, енді көреміз. Пока кішігірім өйстіп бастап келе жатырмыз. Пәленшиевтерде 2 серияға шықтым. 2 серияға Пәленшиевтерде эпизод. 2 серияда екеуінде де эпизод болды. Эпизодтық рөл деген жаңағы түсінікті шығар, былай кіресің, бірдегілерді айтасың, жаңағыдай главный рөлмен. Дұрыс айтып отырсың, халық көрсін эпизод. Дұрыс. Жаңағы главный рөлдағы адаммен сенде диалог болады. Содан кейін все уже сен арғы серияда жоқсың. Бұл эпизодқа жатады. Ал главный роль, второстепенный роль деген жаңағы главный рольдің досы деген сияқты, анау второстепенный жақта тұрған. Ал массовка деген жаңағыдай талпа жүретін көпшілік. Сонымен 3-4 киноға түстің бе сонда? 3-4 киноға түстім. Қарапайым Қайрат деген қазір керемет сериал бар. Менің достарым түсіріп жатыр оны. Мен Рауан, Еділ деген, Рамис деген. Онда енді екінші сезонды түсіріп болды. Оған да үлгермей қалдым. Енді Алматыда енді таң атады, кеш батады. Енді достарым өзі главный рөлдерді жүргеннен кейін ол кісілерді тартпады емес, тартты. Бірақ менде уақыт болмады. Ал бір клип түсіріп едік. Жаңа Қарапайым Қайраттың жаңағы өзіміздің карантин жайлы сонда бірге жазып, сол тексті бірге сол клипті жазып, бірге түсірген болатынбыз. Ол клипта да бармын. Қарапайым ән деген ба? 91 деген топ. Төбір ағысты 99 ба? 99 99 деген топ.
99 қателеспесем иә түбірас 99 сондай топпен ютубтан қарасаңыздар мен бармын ағайын. Достар көріңіздер. Енді жаңа айтып жатсың ғой КВНнен бастағам деп. Бұл жайдарман қазір енді карантиннің кезінде біраз түсірімдер болып жатқан шығар. Сол туралы бір айтып жатсың. Қазіргі уақытта қатысып жатсың ба? Жайдарманға жоқ, жайдарманда мен 2013-те 2014-те қойдық. Себебі ол жыл үйлендім. Отбасы құрғаннан кейін кішкене сәл серьезный болу керек. Жаңағыдай отбасыны асырау керек. КВН уже болмады. 2013-те, 2012-де біз уже чемпион болып, сонымен тоқтадық қой. Біз Павлодарда болдық, чемпион, Екібастұз қаласында чемпион болдық. Одан кейін Астанаға бір-екі рет бардық, жаңағы республикалық ойындарға. Ол кезде қандай команда болып шықты? Ол кезде біз Екібастұз құрамасы болып шықтық, жастары болып шықтық, Макс деген бар еді ғой, Максим. Біз қазақпыз деген. Сол барлығымыз бірге жаңағыдай бір жаққа баратын алдында сценарийді жазып, барлығымыз отырып, былай істеңдер, сендер. Олар енді бөлек команда болса да, бәріміз бір Екібастұздан шыққаннан кейін бір-бірімізге всегда поддержка беріп, біраз жерде өзіміздің ұйымшылдығымызды көрсеткен болатынбыз. Сондай қызықтар болған ол жылдары. Одан кейін қойып кеттік. Қазір енді білмеймін. Тамаша. Енді жаңағы жайдарманды қойдық деп отырсың ғой. Жаңа естуімізше енді өзің жаңағы қалаулым туралы бір сөмке жасап деп жатсың ба, сол туралы айта кетсең. Қалаулым туралы? Жаңағы жайдарман ретінде бір ол жақында болған, Шымкент қаласында. Онда айтып отырсың, халық біліп отырсың. Шымкент қаласында жайдарманшылар мен қалаулымдағы қатысушылар, бұрынғы қатысушылар. Сол қатысушылар өтті. Жайдарманның қатысушылары, қалаулымның қатысушылары. Енді екі жақ постоянно бір-біріне айғай-шу болады дейді адамдар. И соны тексеру үшін бізді Шымкентке алып келді. Жаңағыдай бір үлкен жоба болды. Сайыс. Енді қазір ол YouTube арнасына шығып жатыр. ШШС деген шынымен де шынайы сайыс деп аталады. Анық таймс деген бағдарлама. Енді реклама болып кетпесін, бірақ енді сонда да көріңіздер. Жақсы бағдарлама. Оның ішінде біз 5 күн бойы сайыстық. Бірақ енді қалаулым жайдарманшылардан 2-4 ұпаймен жеңіліп қалдық. Бірақ неше түрлі сайыстар болып, қызықты болды. Неше команда сонда өздеріңіз? Екі команда, жайдарманшылардан 7 адам, қалаулымдықтардан 7 адам. Солай 5 ұл, 2 қыз болып, бір команда болып бардық. 5 күн бойы сол Шымкент қаласында бір көлік деген жерде сайысып, 8 километрден жүгіріп, сұрақтарға жауап беріп, дебат, небір сайыстар бар, сондай сайыстарға. Ең бастысы қызықты болды дейсің. Ең бастысы қызықты болды. Көруге тұрарлық, көруге болады. Жақсы, асыға күтеміз. Мен Екібастұздың намысын қорғадым, себебі ана жақта Екібастұз деген әңгімелер болды ішінде. Көресіздер съемкада. Жақсы, енді бұл жерде жаңағы қалаулымның қатысушылары қатысты деп отырсың ғой. Енді қалай айтсақ, айналып келсек, қазіргі кезде қалаулым жабылды ма, жабылған жоқ па, біріншіден. Екіншіден, қазір басқаша аталып кетті ғой деймін. Қалаулымға көп наразылық білдірді адамдар. Себебі ол жерде енді осы 2020-ның басында бір айғай-шу болды қалаулым туралы. Енді өзім отырғаннан кейін қатты даттағым да келмейді. Өзімді сол жерде отырдым. Қатысушылар енді барлығымен достарым, барлығымен де араласам. Қанша жапқысы келгенмен, енді бірақ адамдардың қолынан келмеді. Өзім қарсы емеспін бағдарламаға. Біраз енді сценарийді сәл өзгертуге де болады, жаңағы ойын күлкімен. Енді қазір қалаулым бұрынғы қалаулым емес біз отырған. Қазір қалаулымда вообще басқаша. Қазір қалаулымда көбінесе ойын, көбінесе әзіл. Өзгертті. Өзгертті. Адамдар наразылық білдіргеннен кейін. Қазір қалаулым, баяғыда қалаулым сен деп аталған болатын, қазір бір болайық бағдарламасы. Бір болайық, қосылайық деп шығып отыр ғой. Қосылайық деген тоже бір Евразия. Жақсы, оны сұрап отқан себебім, сол өздеріңіздің орталарыңызда отырған достардың ішінен талай қалаулым туралы шындық айтты. Біреу жаңағы ішіндегі болған болып жатқан жағдай рас, өтірік, оның барлығын ашып айтып жатыр да. Сондықтан өзіңнен туралы сұрап жатқанымыз сол ғой, жаңағы білгем осы сұрақты қоятыныңызды білгем. Сондықтан қалаулым үшін енді ол кісі Айдын деген ағамыз, өзіміздің қалаулымда отырған, енді ол кісіге мен ешқашан қарсы болған жоқпын. Ол кісі енді өте ақылды кісі. Айтса айтқаны бар. Оған келісем. Ол жерде отырған адамдардың жалпы 80% келіседі негізі. Ол кісі ешқашан қарсы келген жоқпыз. Просто жалғыздың шаңы шықпас, жаяудың шаңы шықпас, жалғыздың үні шықпас деген бар еді. Ол кісіден жалғыз болып қалдым. Ал маған өзімнің тірлігімен, өзімнің жұмысымен жүргеннен кейін маған ол вообще қызықсыз болды да. Ешқандай араласқым да келмеді.
Мен тек қана ортада жүрдім. Даттаса даттайды, мақтаса мақтайды деген сияқты. Ең бастысы екі жақты қолдап жүрміз. Иә, ең бастысы мен ортада ешкімге ешқандай ренішім болған жоқ. Өздері білсін дедім ғой. Жақсы, енді қалауым сонымен сөйтіп жаптық па, сонымен не болды өзі? Қалауым жоқ, жабылмады. Қалауым енді результат көрсетіп жатқаннан кейін адамдар үйленіп жатыр, адамдар үйленіп жатыр, адамдар қосылып жатыр. Менің де достарым қанша. Бұл неше пайыз сонда бір-бірін тауып қосылып жатыр? Шын мәнінде 100%-дан бір 40% қосылып жатыр. Иә, 40% қосылып жатыр. Енді әр адамның, әр қайсының өз ойы бар ғой. Біреулер хайп деген бәле бар. Сол үшін барады. Біреулер шынымен де үйленуге барады. Енді үйленгендерді көрдім. Шынымен сол бағдарламада танысып, жүріп, кәдімгідей отбасы құрғандарды білемін. Недавно жақында ғана тойларына бардым. Ана бағдарламадағы жігіттер отырған редакторлар болсын, продюсерлар болсын, барлығымен жақсы араласам. Ол кісілерді барлығын білемін, қалай жасап жатқанын. Енді негізі шынайы бағдарлама. Егер де ол 100% өтірік болған бағдарлама болатын болса, ол жабық болатын еді. Халық көрмейтін. Уже 4 сезон болып жатқаннан кейін уже, значит, явно понятно елдің бәріне. Енді біраз отбасы шықты, 4 сезонның ішінен бір 15 отбасыдай шықты. Қосылды. Иә, отбасылар шықты, қазір бала шағаларым бар, қазір эфирға да келіп тұрады. Енді мен үйленген кезде мені де шақырған болатын. Иә, үйленгеннен кейін эфирға келіңіз, жаңағыдай қонақ болып. Енді мен ол кезде жұмыстармен кішігірім, енді Алматыда айтып отырмын ғой. Екібастұзда бір жерге бару үшін 5 минут уақыт кетсе, ол жақта 2,5 сағат, 3 сағат өтеді. Басқа да бағдарламаларға шақыртулар бар ма? Қатысасың ба сұхбаттарға? Иә, басқа да бағдарламаларға шақырады. Мен шама келгенше андай баруға тырысам. Енді осы жолы жаңағы проектке шақырылу болды. Оған енді ермей бардым, көрдім. Енді осы жолы тағы да бір интервьюға шақырып жатыр. Сіздер сияқты HitTV деген телеканал бар. Енді сол Алла қаласа сол каналдан шығам ба деген ой бар. Енді алда бұйырса енді көру керек, жұмыс жасау керек, еңбектену керек. Жақсы, енді кинодағы басты рөлді қашан көреміз? Ол үшін арықтау керек сәл. Оған да қараймын. Иә, қазір ең бірінші бой бар деп айтады. Жаңа кастингта бой бар, фейс бар. Енді тек қана жаңағы спорт телосложение сәл неге ретке келдірсе, біз сені андай қалуға болатын еді, мынандай қалуға болатын еді. Кішкене енді өзімізде жалқаулық бар, шыны керек. Ол үшін міндетті оқу онда керек жоқ болсын, жаңағы сондай. Қазіргі заманда оқу диплом керек емес негізі. Жаңағы талант болса, мысалы, қаншама КВНщиктер жүр ғой қазір. Қаншама вайнерлар киноға түсіп тастады, мысалы, вайнерлар, блогерлар. Олар мысалы ешқандай дипломдар жоқ. Жаңағы өнер жолында бірдеңені оқыған, ондай дипломдар жоқ. Олар тек қана талантпен көрінген көзге сондай адамдарды алған. Ал біз енді кастингқа барған кезде бізден, мен білмеймін, бір рет былай дипломды сұрап көрмепті. Мен естуімше, өзім оқуымша, жаңағы басқа елді мекендерде жаңағы осы саланы бір 2 ай оқиды екен. Содан кейін жаңағы өзінің киноға түсу ма, сонысын алып кетеді екен. Оны білмейді екен. Бізде онда сұрамайтын да, Жоқ, сұрамады өзімізден. Бірақ ана қазақ фильмдағы, енді қазақ фильм деген үлкен компания ғой, кино түсіретін. Ол кісілер енді кәдімгідей шақыртса, ол кісілерге шынымен де диплом керек болуы мүмкін. Себебі олар жаңағыдай театрға алу мүмкін. Кинолары жаңағы бұрынғы қазақи Абылай ханның рөлін ойнау, сондай сияқты тарихи кинолар түсіреді. Сол кезде жаңағы не керек болады, білім керек болады. Сол үшін сұрайды ол жақта. Ал қазір енді қандай да адам болмасын, жаңағы КВНщиктер кино түсіріп кетті, әншілер де кино түсіріп кетті. Барлығы түсіріп кетті ғой киноны. Оған ол кісілер енді диплом сұрамайды. Жаңағы өздері көріп жүрген адамдарды, көзге түсіп қалған адамдарды шақырады. Ең бастысы жақсы образды актерлік қабілеті болды. Ең бастысы берілген жаңағы тапсырмаңды жақсылап тұрып орындап, жақсылап тұрып ойнап шыққан сол дұрыс. Жақсы, тамаша. Енді жаңа жеке өмірің туралы айтып жатсың ғой. Енді мына екінші реттен үйреніп жатсың, бас қосып жатсың, өзіңді Шымкентше қалай қабылдады? Енді мысалы көп ойлайды ғой, павлодар өнері болсын, көбінесе орысша, өзіңді жаңағы орысша тілді өткен жоқ па? Біз Алматыға барған кезде ең бірінші жаңағы тойға шықтық қой. Тойға шыққан кезде жаңағыдай ортада сөйлеген кезде жаңағыдай айтасың, Павлодар облысы Екібастұз қаласына келіп тұрмын, өзіңді таныстырған кезде. Сөйлеген кезде жаңағыдай қазақша орысша сұрайды. Біз енді орысшаға сәл шорқақтау болғанмен қазақшаға тазамыз. Таза сөйлеп,
орысшаға келген кезде сәл ақсандап жаңағыдай сөйлеп қалған кезде, акцентпен дейді, сондай сөйлеп қалған кезде адамдар сұрайды: ты вроде с Павлодара, на русском у тебя капец жаңағыдай акцент, а на казахском ты чисто говоришь деп жаңағыдай адамдар келіп кәдімгідей айтып кетеді. Біз айтамын, енді сіздерде ол стереотип қалыптасып кеткен, жаңағы Павлодар орыстанып кеткен, екібастұз значит барлығы орысша сөйлейді, анау деген жоқ. Біз шынымен өзіміздің тәрбиеге байланысты ғой, қазақшаға тазамыз, орысшаға сәл шорқақтаумыз, бірақ сонда да білдіртпейміз ғой. Енді Алматы үлкен қала болғаннан кейін, столица Астана болғаннан кейін, южный столица болғаннан кейін небір адамдарды көресің, олардан енді таң қалып жатады. Ал Шымкентке барған кезде жаңағы север, юг деп, жаңағы солтүстік, оңтүстік деп барған кезде енді жақсы қабылдады. Негізі бір байқағаным, жаңағы Алматыда болсын, Шымкентте болсын, жаңағы көбінесе Павлодарданмын деген кезде олар айтады: маған ұнайды Павлодардың адамдары, маған осындай севердің адамдары ұнайды, себебі олар шынайы болып келеді, олар жаңағыдай адал болып келеді, көп өтірік айтпайды, и более серьезный болып келеді деп айтады да. Мен оны бір зерттедім да, шыны керек. Алматы енді үлкен ғой, Алматы үлкен, жаңағыдай мегаполис болғаннан кейін небір адамдарды көресің. Енді ол кісілер келеді кетеді. Ал бізде, мысалы, Екібастұзда, Павлодарда кішкентай қала ғой. Біз мысалға бірімізді бәріміз танимыз. Мысалға қазір мен бірдеңе деп айтсам, оны ертең мысалға мынау Екібастұзда мысалға біліп қою мүмкін, сұраса бір-бірін таниды. И сондықтан біз шама келгенше кішкентай кезімізден өтірік айтпауға тырысатынбыз. Не де болса жүрген кезде де тыныш жүріп, тыныш қайтып, әйтеуір сөйтіп жүретінбіз Екібастұзда. Себебі кішкентай қала. И Алматыда келген кезде енді сол жаңағы тәрбие қалып кеткен. Өзімізбен өзіміз ешкімге ештеңе обещать етпей, жаңағыдай бір уәде бермей, өзіміз әйтеуір қолымыздан келген затты істеп, тойға да шықсақ та әйтеуір бір доплатасын алсақ та өз уәдемізді орындап сөйтіп жүреміз. Енді сол кісілерден енді сұраймыз көбінесе, соны зерттеген. Мен солай деп ойлаймын. Енді ол тек қана өзімнің ойым. Ағайын, енді сіздер ойлап қалып жүрмеңіздер, ойбай мынау югқа қарсы екен деп. Жоқ, бәріміз де бір аспанның астындамыз, бәріміз де бір қазақтың баласымыз, ешқандай да бөліну жоқ. Бағана руымды сұрадың сен басында, руым орта жүз уақпын. Оны айтып кетейін тағы да. Жақсы. Енді жаңа айтып жатырмыз ғой, оңтүстік деп. Ол жақтың енді мына жағымен салыстырғанда бәрібір ол жақта салт дәстүр қалыптасқан, бұл жақпен салыстырғанда сол туралы айта кетсең. Сол туралы өзіңді қалай қабылдады оқам сол ғой. Салт дәстүр бізде де қалыптасқан, бізде де енді көбінесе не істейміз ғой, бірақ бізде мысалы келін таңертең тұрып, алтыда тұрып есіктің алдын сыпыру, жаңағыдай сәлем салу деген жоқ қой бізде Екібастұзда. Ал мысалға Шымкентте, Алматыда жаңағыдай ондайлар бар. Жаңа таңертең келін өзінің келіндік қызметін атқарады. Жаңағыдай сәлем салады. Ал енді сұраймын ғой, неліктен сен сәлем саласың? Мен мысалға әйелім менің туысқандарыма сәлем салады. Мен айтамын, біздің жақта ондай керек емес, біздің жақта ондай түсінбейді, енді біздің жақта ондай жоқ, енді ондай керек емес, жасамай ақ қой деп. Жоқ, менің жасағаным ол өзіме жақсы дейді да, өйткені кезіндегі ата-бабаларымыз айтқан келін қанша рет сәлем салса, соншалықты күйеуінің өмірі ұзақ болады деген дейді да. И содан кейін жаңағы әйелім көп сәлем сала береді. Біздікілер басында түсінбейді. Сәлем салыңызды, как дела, доча деп арқасынан ұрады. Сондай қызықтар болған басында. Сондықтан да біздікілерге кеш емес, сәлем сала беріңдер дейсің. Енді әр жерде қалай анау иттері ала қасқа, салттары. Дұрыс енді. Бірақ енді шын өзім айтпақшы, ол жақтың салт дәстүрі жаңағы қатты дамыған, бірақ біз өзіміздің жақты жамандамаймыз. Неге десеңіз, біз жақта енді орысшалайды, бірақ бізде де салт дәстүрден қалған. Бізде де сақталған, әрине. Жаңағы енді келіннің сәлем беруін сол ғана жоқ бізде, сол ғана жоқ, қалғанның бәрі сақталған бізде. Қалың мал қалай болып отыр? Қалың мал, енді қалың малды қолдан келгенше бердік. Өйткені енді қалың мал ол жақта енді қалыптасып кеткен дәстүр. Қалың малын бересің, қызды аласың, сырғасын саласың, кәдімгідей біздің жақта болған енді Шымкентте бар нәрсе, енді Шымкенттің дәстүрімен енді қызды алып кеттік. Ертең мысалға біз Екібастұзға алып келеміз. Мысалға ертең мен
әлі де үйлену тойымды жасаған жоқпын шыны керек, себебі карантиннің кесірінен. Қазір 2021-де Алла қаласа бәрі жақсы болып жатса, жаздың күні бір дүркіретіп той жасайын ба деген ой бар. Сол кезде мысалға біз өзіміздің дәстүрімізбен жасаймыз. Мысалға ол жақта Беташарда мына табалдырықтан аттайды. Табалдырықтың үйдің табалдырығын аттаған кезде, жаңағы забордан уже аттаған кезде, сразу сол жерде бетін ашады. Қойт сен түнде кел, жаңағыдай, қойт таң ата кел. Сол кезде сразу адамдар жиналып, келін келе жатыр деген кезде бәрі жиналып сол жерде Беташарын жасайды. Беташарды жасайды, жасағаннан кейін келін бірақ табалдырықты аттайды ғой. Ал бізде мысалға келін табалдырықты аттасын, келін болып жүре береді ғой, мысалға ата-аналармен танысып, қыздан алып келеміз, отқа май құйғызамыз. Ал жаңағы Беташарда бізде тойда жасаймыз. Мысалға той басталады, адамдар келеді. Сол кезде басында кәдімгі Беташармен бастап, содан кейін бірақ той басталады бізде. Бізде енді сондай бір ерекшеліктері бар. Бұл Беташар негізі тек ағайын туыстың арасында болған дұрыс қой деймін, ағайын туыспен танысу. Негізі ағайын туыстарға арналған ғой, жаңағы ағайын туыстарды ел жұртты көрсін, көршілерді көрсін деп. Негізі ол жақта жаңағы біз шақырамыз ғой. Жаңағы 100-200 адам, ары кеткенде 300 адам. Ол жақта 500-700 адамға дейін шақыра береді. Себебі мына бір улица ма, сен тұратын сол көшедегі адамдардың бәрін шақырасың. Мына жақта сен тұрдың ба, сол көшедегі адамдардың барлығын шақырасың, жұмыскерлердің барлығын шақырасың, адамдар в общем жинала береді ғой. Ағайын туыс көп болған жақсы ғой әрине. Келінді таныстыру халқымен исім Беташар ашу. Дұрыс, енді бұл дәстүр біздің елге де қазір ақырын-ақырын келіп жатыр, жасап жатыр. Бірақ осы дұрыс дейсіз ғой, халықтың алдына. Босаған аттағаннан келіннің бетін бірден ашқан. Май құйғызу. Май құйғызу, отқа май құю, әрине оның бәрі. Жақсы, енді бұл салт дәстүрді жаңағы өзіміздің сұхбатына қосып отқан себебіміз енді қаншама халық көріп жатыр ғой, көреді. Сондықтан да бір жақтың салтын жаңағы білген дұрыс ол жақта. Бірақ енді жаңағы құдаларымыз бір жаққа келді ме? Жоқ, құдаларымыз әлі келген жоқ. Амандық болса келер жетсіз. Алла қаласа келеді. Енді сол карантиннің кесірі ғой бәрі. Әйтпесе ешқандай да проблема жоқ. Енді қазіргі кезде жасыратын емес, қазір енді көп той жасап отыр ғой. Жасап жатыр, жасап жатыр. Мен бірақ ондайды қалап жатқан жоқпын, себебі мен ұзатуды көрдім Шымкент қаласында. Ұзату енді дүркіретіп жасады. Мен ол жақта дүркіреткеннен кейін еркек намысқа тырысады. Бізде намысқа тырысып енді кішкентай жерде жасап жатсақ ертең ұят бола ма деп. Біз қазақ халқы негізі бір атын насыбайға өкпелеген халықпыз ғой. Ертең анау қате болып қала ма, мынау қате болып қала ма. Сол себепті кішкене сәл шыдай салайын, бірақ жақсап тұрып жасайын деп. Сондай ой ғана, сондай ғана мақсатпен ғана уақыт созып жатырмын. Керемет сұхбат болып жатыр. Ұнады. Көбінесе біз андай жұлдыз емеспіз, қарапайымбыз. Андай жерге шақырмайды. Бір-екі рет радиоға шықтық. Егер де қате кемшіліктер болып жатса, енді айып қойып жүрмеңіздер. Не айтайын енді? Қысқадан қысқа осындай шақырып жатқан адамдарыңыз көп болсын. Оқырмандарыңыз көп болсын. Тек қана алға, Екібастұздың адамдары, Баянауылдың адамдары, жалпы Павлодар облысының адамдарына қай жерде көрсек те ризамыз, қай жерде болсақ та мақтанамын деп айта алмаймын, бірақ қалай, жоқ, мен сені мақтамаймын, мен сенімен мақтанамын деген бар еді ғой. Тамаша, дұрыс. Біз сіздерді мақтамасақ та, біз сіздермен мақтанамыз, қайда жүрсек те. Сол себепті, енді Алматыға келіп жатсаңыздар, келіңіздер. Есігіміз әрқашан ашық. Алматы қаласында менің жаңағы шаштарыз айтып кеттім, соған келіңіздер. Жарокова, Мыңбаева көшесінде. Тікелей Алматы қаласынан көріп жатқан оқырмандарым бар болса, Жарокова, Мыңбаева келіңіздер. 10 жүк көзе барбершопқа. Есігіміз айқара ашық. Барлықтарыңыз күтеміз. Екібастұздан келіп жатқан адамдар болса, барлығына қуана-қуана күтуге дайынмын. Егер де жоқ, мен сізге сенбеймін деп жатса, мына видеоны көріп, осы видеоны қиып алып маған директке жазып берсеңіздер, мен сразу келе қоямын сізге. Құрметті достарым, өздеріңіз көріп отырғандай, Бауыржан ұлдарыңыз қонақта болды. Баянауылда, Павлодардан, Екібастұздан Алматыға баратын болсаңыздар, міндетті түрде осы шаштаразға баруларыңызды сұраймыз. Рахмет. Көп рахмет. Алла разы болсын. Қымыз бола ма деп.